Елімізде шетел валютасымен ипотекалық несие алған 25 мың борышкердің мәселесі оң шешімін таппақ. Ұлттық банк қолданыстағы ипотекалық тұрғын үй қарыздарын қайта қаржыландыру бағдарламасын кеңейтуді қолға алды. Құжатта әлеуметтік осал топқа жататын азаматтарды қолдау үшін де түзетулер енгізілген. Қазір Ұлттық банк, Нұр Отан партиясы және борышкерлердің басын біріктіретін қоғамдық ұйымдар бірнеше кеңес өткізіп жүр. Бірлестік жетекшілері бұл бастаманы түйткілді мәселенің түйінін шешуге жасалған игі қадам деп санайды. Бағдарламаларға ат салысып, өзімнің ұсыныстарымды кіргізгенмін мен Каусар Балақатынан. Менде әлеуметтік жағдай төмен жандар өте көп, мүмкіншілігі шектеулі жандар көп, көп балалы аналар көп. Бағдарламанда бөлімдер өте көп. Қазір мына доллар жайында болған екен, ол екінші этап деп отыр ғой, ол да көбейіп отыр. Одан кейін аренда жалға беру программасы, бағдарламасы, ол да жүріп отыр, ол 20 жылға пайызсыз. Қайта қаржыландыру бағдарламасына енгізілетін өзгеріс 2016 жылдың 1 қаңтарына дейін шетел валютасында қарыз алғандардың мәселесін түпкілікті шешуге мүмкіндік береді. Құжат осы айдың аяғында қабылданады деп күтілуде. Қазіргі таңда қайта қаржыландыруға 220 миллиард теңгені құрайтын 30 мың өтінім қабылданған. Оның 23 мыңнан астамы мақұлданыпты. 24 миллиардов тенге мы дополнительно по банкам перераспределим. 25 мыңға жуық проблемалық несиелерді қайта қаржыландыру үшін 130 миллиард тенге бөлінген. Қазіргі таңда соның 24 миллиард тенге игерілмей қалған еді. Ол қаржыны біз қосымша банктерге қайта бөлеміз. Осы арқылы қайта қаржыландыру қарқыны ұлғаяды. Оған қоса бұл ақша бағдарламадағы мақұлданған және қайта қаржыландырылғандардың арасындағы айырмашылықты қамтуға септеседі. Жазға дейін бағдарлама аясында мақұлданған өтінім қайта қаржыландырылады.